Қымбатты көрермен, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Бүгінгі тақырыбымызға турасынан тұздық болар. Күшкөнбай Айболат Ардағұлы. Облыстық халық шығармашылық орталығы жанынан ашылған жас айтыскер үйірмесінің жетекшісі және облыстық республикалық айтыстардың жүлдегері. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қош көрдік, саламатсыздар ма? Сіздерге де қайырлы таң. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Өте жақсы. Ендеше сізбен сүбелі сұхбатты бастамас бұрын арнамызға хабарласқан көрерменіміз бар. Қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Күн сауалына жауап бересіз бе, әлде тақырыпқа қатысты пікір білдіресіз бе? Тақырып өте күшті, керемет. Маған таңертеңнен бастап жаңағы домбыра шығаратын, жасайтын адаммен де сұрамын, күшті толық мәліметтер алдым. Рахмет оған көп көп. Мына сіздің толық ана сатирик Толымбек Әлімбетұлының әдеген шығармасының ол менің атым әдеген шығармасы емес пе екен деп соны. Есіміңіз кім? Есіміңіз? Менің есімім Индира. Индира ханым, Ақтөбе қаласынан хабарласып отырсыз ба әлде ауданнан? Сіздермен біз отырғанда міндетті түрде сіздің эфиріңізді қосып отырамыз. Рахмет. Индира ханым, ауданнан хабарласып отырсыз ба әлде Ақтөбе қаласының өзінен бе? Ақтөбе өзінен. Қаласының өзінен, иә. Жақсы, Индира ханым, рахмет. Күн сауалына жауап бергеніңіз үшін сіздің жауабыңызды қабылдаймыз және бағдарлама соңында нақты толық жауапты айтатын боламыз. Егер билет иегері болсаңыз, мекенжайымызды айтамыз, сол жерден келіп алып кетуіңізге болады. Дегенмен, бұл жауап қаншалықты дұрыс не болмаса бұрыстығы туралы бағдарлама соңында ақпаратты беретін боламыз. Арнамыздан ажырамай бізді соңына дейін қарауыңызды сұраймыз. Айболат Мырза, ендеше өзіңізбен сүбелі сұхбатты бастайық. Облыстық республикалық айтыстардың жүлдегері деп айтып жатырмыз. Жалпы айтыс алаңына қадам басқаныңызға қанша жыл болды? Осыдан бастайықшы. Айтыс алаңына қатысқалы, енді жылмен есептегенде артқа қарай жүре алмайын, жатасып кететін шығармын, бірақ шамамен ол 10-шы класымнан бастап па сондай. 2016 сол кезден бастап. Ал осы ақындық қабілетіңізді бойыңыздан алғаш байқаған кім? Мені ақын қылған өтірік деп айтамын. Себебі мектеп кезінде ұстаздарым сенден күшті ақын шығады, мықты ақын шығады деп сонымен оқушылардың арасындағы жарыстар қалып барады. Сосын сол жерден мен әйтеуір міндетті түрде 2-ші, 3-ші, е, 1-ші орын алып келемін. Сөйтіп өзімді аса мықты ақын деп іштей ойлайтын едім. Сөйтіп артынан үлкен ақындардың арасына барғанда түсіндім ғой қандай ақын екенін. Содан айтамын, мені ақын қылған өтірік деп. Демек өтірікке алданып, бірақ ақындығыңызды шыңдап алдыңыз, иә? Иә. Жақсы. Ендеше республикалық айтыстарда өнер көрсетуіңіз қай жылдан басталды? Енді ақындыққа бет бұруыңыздың өзі 10-шы сыныптан басталған болса, ең алғаш үлкен айтыста қай жылы өнер көрсеттіңіз және кіммен айтыс болды? Еске түсіріңіз. Мен республикалық айтыстарымның барлығы да студент кезде Ақтөбе гуманитарлық колледжінде оқып жүрген кезде басталды. Ақан серінің атындағы Көкшетаудағы айтыс болған болатын жастар арасында. Мектеп уақытында да, мектепте оқып жүргенде де Жыралы бір Жамбыл деген оқушылар арасындағы республикалық айтыс болды. Сол кезден де 2-ші орын алып, сонда барып келгенбіз. Мен қашан айтысты бастадым, сол кезден бастап республикадан бастаған сияқтымын. Енді бүгінгі біздің тақырыбымызда осы айтыс өнеріне арналып жатыр. Енді эфир барысында да біз айтып жатырмыз. Бұрынғы кездегі айтыс түрлеріне, бәндік айтыс, жұмбақ айтыс деген секілді. Енді қазіргі кезде бұрынғы кездің айтысы жалпы өзіндік бір ерекшеліктері бар ғой. Айырмашылықтары қандай? Бұрынғы кезде мен қазіргі кездің айтысына үңіліп қарайтын болсақ, қазір айтыс көбірек дамып кеткен сияқты, өсіп кеткен сияқты. Өйткені қазірде қолданылатын термин сөздер, айтылатын, мысалы, қазіргі жастардың арасындағы әзілдер, технологияның дамымағанына байланысты берілетін, мысалы, интернетте сен бидеп отырсың, инстаграмға мындай пост салып қойыпсың деген тиісулердің өзі баяғы заманнан бірнеше есе алда екенімізді көрсетеді. Бірақ баяғы заманның айтыстарында бір қазіргіге қарағанда шынайылық басым болды ма деп ойлаймын. Адамдардың шынайы болмысы, шынайы қалпы, қазір енді көбірек дайындалып барасың ғой. Ол кезде сол таза табиғат, мал шабылдың сондай стильмен айтқан айтыстар сияқты. Жазба ақын болған қиын ба, айтыскер ақын болған қиын ба? Екеуі де оңай емес.
Bırak men көбүнесе жүктү жазба акындыкка салам. Өйткөн айтыскер акындар эфирге чыгар, айтысқа чыгар, сахнага чыгар, жұртқа көрінеді ғой. Ал жазба акындардың барлығы айтыс акындары ұқсап көрінеді деп айта алмаймын. Егер сол тұрғыдан қарайтын болсақ. Шығармашылық жүгі де олардыкы қиынырақ. Сізді жігерлендіріп, шабытыңызға шабыт қосатын кім? Мүмкін өзіңіздің белгілі бір ұстазыңыз да бар шығар. Иә, жалпы Ақтөбенің Оралбай комитеті дейтін барша ақындарының ұстазы бар. Сол кісіден бастау алдық. Ал мен шабыттандыратын әр түрлі нәрсе, кез келген өмірдегі жайттар бізге шабыт береді. Бір күні біреудің күлкісі, бір күні біреудің жүрісі, бір күні біреудің құлақ болғаны болса да әр түрлі жағдай. Қазіргі айтыстарды шоу форматында да өткізіп жатыр. Осыған деген көзқарасыңыз қалай? Егер шоуға айналдыратын болса, онда айтыс өзінің синкреттілігін жоғалтпай ма? Бұл енді тамаққа тұз қосқан сияқты нәрсе шығар. Шоуды да мейлінше аз қолданған жақсы. Айтысқа жарнама ретінде мына жастар тарту үшін шоуды қолданған дұрыс санаймын. Бірақ мықты қатты ерсілік, мықты қатты жаппай шоу айтыс, жұрттың бәрі жаппай соны қалайтындай дәрежеде сүйремеген дұрыс болар. Әдеби мақалаларды не болмаса қазақтың әдебиетіне көз жүгіртіп қарайтын болса, сонау замандарда айтыскер ақындар қоғамдағы резонанстарды, тақырыптарды көтере отырып, олардың шешу жолдарын ортаға салатын болғанбыз. Ал қазіргі күні көбіне бізде тек шоу форматында деп айтып жатырмыз. Мүмкін қоғам осыны қабылдап жатыр ма? Сұраныс осыған қарай ауған сияқты. Мысалы, белгілі бір қоғамдағы өзекті мәселелерді айтыса емес, керісінше орысша сөздерді араластыра отырып, тек әзілді айтыстарды өткізу өтімдірек емес па қазір? Негізі айтыстың қандай форматы болмасын, сол форматтың бәрінде де елдің, халықтың мұңы мен жағдайы міндетті түрде айтылады. Мысалға қазір шоу айтыстың беделді өкілінің бірі Шалқарбай Ізбасар ағамыз десек, атыраулық. Сол кісінің көзі қарсыласыма жынданып телевизорымды балконнан лақтырып жіберейін десем, оның өзі кредитке алынған дейді. Осы жерде де әлеуметтік тақырыпты өстіп көтеріп отырады, қандай шоу болса да. Сондықтан айтыстың қай форматыда ел үшін тақырыпты көтере біледі. Енді айтыскерлер сахнаға алдын ала өзара келісіп, сөздерін жаттап шығады деген бір ой бар. Тұжырым, енді бұл қаншалықты рас? Енді оқушылар арасындағы жаңа шыққан айтыстарда ондай нәрсе болады. Өйткені советтің кезінен басталған сонау айтыстарда тарихын оқып отсаңыз, тіпті дәптерін осындай сахнаның алдына қойып қойып, сөйтіп айтысқан ақындар да болған. Енді бұл ең басында, енді айтыс жаңа дәуірде, жаңа ғасырда жолға түсіп жатқан кезде. Жас ақындарға енді сондай жеңілдіктер береміз олар аз. Бірақ үлкен ақындардың арасындағы сыр құпия ол өте терең, қандай екенін Құдай білсін. Алдын ала дайындалу деген мүлдем болмайды. Жоқ, алдын ала дайындаламыз. Өйткені сіз соғысқа барамыз десеңіз де, бір-екі тіреуіңіз дайындайсыз, мынаны жамбасқа қадай, мынаны басынан ұрам дейміз. Сондай алдын ала дайындық болады әрине, маған бүйдеп тиіссе бүйдеп жауап беремін. Немесе Атыраудың мынадай бір кемдігі бар екен, кәмі өзіме айтсам, мен бұған айтамын, Алматының мынадай бір қосалдысы бар екен деп дайындалып барамыз ғой. Ал жеребеші, мысалы, сол айтыстың алдында жеребе арқылы шешіледі деп жатады. Не болмаса, халықтың көзінше белгілі бір қораптан жеребені алу арқылы шешіледі деп жатады. Бұл кезде дайындалып та үлгерілмейді ғой негізі. Жоқ, іштей бәрібір дайындық болады ғой. Мысалға сіз барып жатқан жерге байланысты ма? Барып жатқан жерге барып, сол елдің тақырыбын қозғай отырып, сол елдегі проблеманы қалай отырып, өз еліңдегі осал тұстарды қарай отырып, бәрін анализ жасап барасыз ғой жобамен. Мысалға кешегіде мен осы жақын уақытта Атыраудағы айтысқа барып келдік, Нұрбол Жауынбаев екеуміз. Салауат Сақаевтың айтысына. Сол кезде енді Атыраудың барлық жаңалықтарын, Ақтөбенің барлық жаңалықтарын оқып, керек болсын, керек болмасын миымызға түйуге тура келді. Осындай дайындықтар болады іштей. Қатты бір есіңізде қалған айтыс бар ма? Белгілі бір жанмен айтысқан. Қатты бір есімде қалған айтыс, так жаңағы Көкшетауда айтып отырғаным, Ақан Серінің айтысында осындай дайындығым аз болып қалды. Бірақ қазылардың қолдауымен, сол Құдайдың қалауымен финалға өтіп кеттім сол кезде, өзім де таң қалып. Сөйтіп финалға шығып енді сол ел жер туралы айтайын десем, тақырыпқа ешқандай дайындығым жоқ. Сосын сол айтыс болардан бір күн бұрын бізді күтіп алған кезде күштілеп күтіп алып, жаңағы жылқының етін асып, көңілімізді марқайтып жіберді, сол есіме түсіп кетті. Енді Ақан Сері деген әр жағы құлагер ғой. Сосын айттым, осындай қонақжай Көкшетауға рахмет, қонақтары келді екен деп, құлагердің бауырларын сойып беріп жатқан деп.
Сондай бір сол жерден шығарып, сөйтіп айтып бергені есімде, өзім үшін өте қызық жағдай болды. Сөз сапқанға қолқа жоқ деп айтыр, сатылып шықтым дейсіз, е? Бұдан да басқа бір қызықты жағдайлар өтті ме? Бұл енді сіздің қуанышыңызға орай деп айтуымызға болатын шығар. Айтыр, қиын сәтте сөз тауып жатырсыз, ал халықтың алдында бір ұятқа қалып, мүлдем ауызға сөз түспей, не айтарыңызды білмей қалған сәттер болды ма? Не айтарымызды білмей қалған сәттер болды. Ондай уақытта қысқа ғана қайырып, немесе қарсыласыңа кезек беріп, жайлап тұрып кетеміз ғой. Енді айтыскер ақын домбырамен келгеннен кейін міндетті түрде қонақ кәде күтеміз. Дегенмен айтыстырар екінші бір қарсыласыңыз жоқ, сондықтан біздің телеарнаның тұрақты көрермендеріне кішігірім арнауыңыз болса, е? Жарайды, жарайды. Шалғайында беуде білмеймін бармаймын ба барайын ба дегенмен ел алдына шығып тұрып жарқырап жатқан жоқ па маңдайында ендеше алғыспенен құрметпенен төгілсін дәл алдында таңдайында беуде Ағынан сөзсіндаған бұл бір заман Сіздерсіз қонақ қылып сұртындаған Шыққанда ағайынның дәл алдына жан барма Мерейленіп құлпырмаған Ақтөбе эфиріне рахмет Әйтеуір бір белесің шыңсың маған Деуде Міржақып атамыздың соңы менен Бізге де таң атпастан тұрдырлаған Тамаша, рахмет, Тайболат мырза Өнеріңіз өрлей берсін, бағдарламамызға келіп сұхбат бергеніңізге рахмет. Алдағы уақытта сізге тек шығармашылық табыс тілейміз. Толағай табыстарға жетіп, әйтеуір айтыстың аламанында өзіндік ойып тұрып орналар үлкен тұлға болуыңызға тілектеспіз. Әумин, рахмет сіздерге.